Елорда төрінде өткен Экспо 2007 көрмесі барысында еліміздің сыртқы істер министрлігі Қазақстан шетелдік бақ өкілдері көзімен атты халықаралық байқау жариялаған болатын. Қазылар алқасының қарауына 29 мемлекеттен 83 материал келіп түскен еді. Нәтижесінде Әзербайжан, Израиль, Италия, Канада және Корея атына қатысқан 5 жеңімпаз анықталды. Олардың қатарында италиялық Vocale Europe агенттігінің тілшісі Илария Капитанио да бар. Естелік диплом мен сыйлықтан бөлек жеңімпаздарға Қазақстанға келіп кету жолдамасы да берілді. Оза шауып, олжалы болған Илария Капитанио елімізге жасаған саяхаты жайлы әсерімен бөлісті. I've just recently been to Kazakhstan. Жақында Астанада, Бурабайда және Алматыда болып қайттым. Мен үшін бұл керемет естелік болып қалды. Сіздердің жарқын әрі тамаша мәдениеттеріңізді көрдім. Экспо 2017 көрмесіндегі болашақ энергиясы тақырыбындағы кешендерді көріп таң қалдым. Елдің жасыл энергия бойынша барлық мүмкіндіктерді барынша пайдаланып, болашақ энергиясының дамуына қосып жатқан үлесін өз көзіммен көрдім. Экспо инфрақұрылымын кейін де пайдалану жоспары да көңілге қонымды. Дубай, Лондон, Сингапур немесе Нью-Йорктағыдай халықаралық қаржы орталығын құрып, болашақ стартап жобалар мен жасыл энергия институтына арналған IT орталықтар құрмақшы екен. Бұл тамаша ғой.